Сәлем, достар! Бүгін бізде суши пицца! Кән, ашыңдар. Ал, суши пицца жейтін боламыз қазір. Иісі күшті. Қараңыздар, тұсас. Күшті. Прям жеп қойғым келіп отыр. Вау, күшті, еще ыстықтай, әдемі болып кетті, иә? Иә, иісі вау, вообще күшті. Мә, достар, міне суши пицца. Суши жемелері көп болыпты. Иә, осындай суши пицца заказ бердік. Бүгін енді сіздерге И палочки. көрсететін боламыз. Дәмі күшті шығар, иә, достар? Иә, күшті болады дәмдері енді. Вау, еще коласы бар екен. Исай. Привет. Дәмдер, иісі деген, қазір жейтін Вообще күшті шығар, достар. Вау. Мамаша. Сначала. Вау. Мә, достар, дәмі күшті шығар. Ал, мынандай соустарын ашсаңдаршы, соустарын ашыңдар. Міне. Мына пиццасын ала алмай жатсың ба, Райко? Я алмай. Алып берші ана, Іңкәр. Міне, достар, қараңыздар. Мына әдемі, дәмі күшті шығар. Дәмі зор екен, иә. Қандай ыстық, әдемі болып келген ғой еще. Мына соустарды ашып жеші, Іңкәр. Соустар ма? Мхм. Қайсы соустар жеймін? Любой, бәрін ашшы. Вау, пицца. Аш. Жейін ба, мам? Жей бер. 40 па өзі? Дәмі күшті екен, иә. Ойбай, ойбай, ойбай. Ау, ана тасып кетті ау. Сыртынан соқпадың ба? Мә, достар, Мен свежий. өстіп жеген жақсы көремін ғой ше. Маған батырып қойып. Күшті ғой. Мә, пицца күшті екен. Тойып алдық қой. Иә, дәмі күшті екен, ұнады маған. Сендерге ше, ұнады ма? Иә, күшті екен. Ей! Түріңе не болған? Сен немене, бетіңнен бірдеңе шығып жатыр ғой, Раяна? Ау? Саған да шығып жатыр. Қазына, сен бетің қасып жатсың, бірдеңе шығып жатыр, точка. Сенде қышып жатыр. Қышып жатыр қатты мені. Өлі, Іңкәр, мына қарасаң, бетіңе не шығып кеткен, не шығып жатыр сендерге? Мә, достар. Сонда бұл пиццадан болды ма, достар? Өлі, пиццадан ба, не? Өткенде уланып қалған едік, енді аллергия шықты. Қарасаң, сен, қазына, бетіңді, өлі, майда майда. Ал Іңкәрдікі ірі ірі болып шықты, Раянанікі де ірі ірі, Кәусәрдікі де ірі ірі. Сенікі неге майда майда? Мен көп жеп қойдым. Мә, енді не істейсіңдер? Мынаны қарасаңдаршы, көшеге, далаға қайтып шығасыңдар? Мен Көшеге, мынаны курсқа биге қарасаңдаршы. қалай барам? Мен биге қалай барам? Мен курсқа биге қалай барам? Мен биге қарай балам. Үйде лагерьге қайда? Мен достарыма қалай қараймын? Мә, мынаны қалай шығасыңдар далаға? Барып шықсаңдар, қазір жұрттың бәрі ана достарың. Аллергияға қарсы дәрі бар сияқты. Домбыраға қарай бар. Иә, сондай дәрі бар ма? Бар ғой. Сонда біз пицца, сушиден улан Аллергия алдық, достар. Сонда суши пиццадан аллергия шықты ма, не? Достар. Мама, а чё сіздің бетіңіз қышымай жатыр? Мен білмеймін, әлі қышып жатқан жоқ, мен де жедім ғой. Суши жемедіңіз ғой. Мүмкін, маған енді шығатын шығар. Сендер көп жедіңдер ғой, бірақ мен азғантай жедім ғой. Мен одан көп бетіңіз. А? Мен одан көп жедім. Маған әлі шықпады че то бетіме. Мә, достар, апалаңдар, мына суши деген опасный екен. Мә, опасный. Мама, бетім қышып жатыр. Е, қыша берме, одан сайын Қышып жұп жатыр ма, кетеді. не? Кәусар, сен қолың қышып Бетімізді жатқан жоқ ұрамыз па? ба қышымау үшін, ал? Қолың қышып жатқан жоқ па сені? Мен қолым Что-то Басталып жатыр. Қолыңа да шығайын деп жатқан сияқты, қарасай. Мама, мен қарсы шығып бастайын деп жатыр. Менікі де. Мә, сендердің Мә, қолдарыңа да. достар. Значит, бұл аллергия. Аллергия бұл. Қарасай, беттерің қызарып. Қазіргі мына жеріңе не болған? Мойныма да шығып жатыр. Мә, достар, Достар, мойным қатты. не істейміз енді? Е, мына қол жақтарына да шықты ғой. Не істейміз енді, Іңкәр? Беттерің бәріне шығып жатыр Жан ғой. жақтарын қарасай. Және суши пиццаны көп жеп қойдық қой біз. Мә, мен сушиді қатты көп жеп қойдым ғой. Мен пиццаны көп жедім. Мен Значит, сен сонда пиццадан шықтың ма сонда ана бетіндегі? Я пиццаны екеуін су көп іштім. Сен сушиден шыққан ғой ана бетіндегі, қарасай. Суши мен сокты араластырып іштім. А, онда содан шыққан ғой сенікі. Мынанікі ірі да, өйткені пиццадан шыққан. Сенікі майда, сушиден шыққан. Екеуін де жеп. Достар, мен пиццада, сушиді, суды да, крылышки бүкілін жедім. Мә, қой, онда тез тез дәрігерге барайық, аптекаға барып, аллергияға қарсы дәрі алайық. Мынау түрімізбен Қол салдырайық. мына түрімізбен еш жаққа шыға алмаймыз ғой далаға да. Анашы, мен бүйтіп істей алмаймын, сіз мүмкін тезірек жүгіріп барып алып келесіз, өйткені сізге әлі шықпады ғой. Иә, маған әлі шыққан жоқ қой. Мүмкін, маған да шықпай тұр, тез тез дәрі алып алайық, иә. Укол барады ғой, соны алайық та, ақпақшы. Жоқ, бірінші дәрігерге көрінейік та, дәрігер мүмкін айтатын Сосын шығар бізге. система салдырайық. Иә. Бізге кетпейтін сияқты. Мына мен қалай барамыз? Мен үйге қалай барамын? Зато дәрігер көреді ғой беттеріңді, қарасай. Иә, келіп көре. Іңкәрға жаман көп шыққан, өйткені бұл көп жеп жатқан жаңағыдай ше. Өйткені мен суши пиццаны қатты жақсы көремін. Иә. Мен пиццаны қатты жақсы көремін. Мен суши. Мә, достар, суши пиццаны көп жей бермеңдер, қараңдаршы, Иә, достар. аллергия шығып кетті ғой суши пиццадан. Крылышкадан да жақсы көремін. Мына қарасаңыздаршы. Қой, онда тез тез дәрігерге барайық онда. Кеттік онда. Кеттік онда, жүріңдер. Мен Ал, ұялып достар- жатырмын мына түрмен шығуға. Достар, осы видео ұнаса, Лайк, комментарий,